Конституцияға өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң қабылданғаны белгілі. Сол себепті қолданыстағы бірқатар заңнамалық актыны сәйкестендіру қажеттілігі туындағанын анық. Әділет министрлігі тиісті талдау жүргізіп, нәтижесінде 51 заңнамалық акты сәйкес келтірілу керек деген пікір ұстанды. Ол үшін 122 түзету енгізу қажеттілігі туындайды. Қазір концепция жасалды, заң жобасы келер айдың басында дайын болады. Қылмыстық кодекстің 15 бабы бойынша өлім жазасына қатысты өзгерістер ұсынылуы мүмкін. Өмірлік маңызы бар мемлекеттің мүддесіне аса ауыр зиян келтіру дегеніміз, бүгінгі жобамыздың мәтіні бойынша мынандай қылмыстар жасау нәтижесінде келтірілген залал түсінледі. Ең біріншісі ол қылмыстық кодексінің 160-шы бабы, екінші тармағы бойынша бұл жерде өлім жазасы бүгінгі таңда бар. Бүгінгі таңда өлім жазасын ешқай жерге біз енгізіп жатқан жоқпыз. Біз бар болғаны енгізіп жатқан жазаның түрі ол азаматтықтан айыру.